Саламатсыздар ма, білім алушылар? Менің аты-жөнім Орынтай Қалтай Орынтайұлы, дене тәрбиесі пәнінің оқытушысы. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы волейбол. Волейбол добын ойынға қосу техникасы. Сабағымыздың мақсаты допты ойынға қосу техникасын үйрету, білім алушыларды волейбол ойынына қызығушылығын арттыру, достыққа, ұйымшылдыққа тәрбиелеу. Жүгіріп болған соң жалпы дамыту жаттығуларын бастаймыз. Денемізді қыздырамыз, қолымыз белде бастапқы қалып, аяғымыз иық деңгейінде, басымызды алдыға, артқа, оңға, солға қоямыз. Әр жаттығуды 4-5 рет қайталаймыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Келесі жаттығуымыз. Екі қолымыз иығымызға қойылады. Қолымызды 4 рет алдыға, 4 рет артқа айналдырамыз. 1, 2, 3, 4, артқа. 1, 2, 3, 4. Келесі жаттығуымыз. Оң қолымыз жоғарыда, сол қолымыз төменде. 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Енді екі қолымызды толық бірге алдыға 4, артқа 4 айналдырамыз бірге. 1, 2, 3, 4, артқа. 1, 2, 3, 4. Жақсы. Келесі жаттығуымыз. Қолымыз алдыға созылады. Оңға 2 рет, солға кеудемізді бұрамыз. 1, оңға 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Жақсы. Келесі жаттығу. Оң қолымыз жоғарыда, сол қолымыз белде. Солға 2 рет, оңға 2 рет. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Аяқталды. Аяғымызды алшақ қоямыз, иық деңгейіне. Алдыға қарай иілеміз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Жақсы. Келесі жаттығуымыз бастапқы қалып, аяқ осы қалыпта алшақ тұрады. 1 дегенде оң аяққа отырамыз, аяқты созамыз. 1, 2, 3, 4. Келесі жаттығу. Солға қарай бұрып, аяқты созамыз алдыға. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Аяқталды. 4. Бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 10 рет отырып тұрамыз осы жаттығу. Келесі қолымызды алдыға созамыз. Оң аяқты солға, сол аяқты оң қолға жеткіземіз. 1, 2, 3, 4. Жақсы. Келесі жаттығуымыз. Қолымызды ұстап, буынымызды айтсам, аяқтың 1, 2, 3, 4 ішке. 1, 2, 3, 4. Сол аяқ. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Аяқталды. Жаттығуымыз аяқталды. Терең дем алып, дем шығарамыз. Терең дем аламыз, дем шығарамыз. Жақсы. Енді негізгі бөлімге көшеміз. Жалпы волейболда 6 ойыншыдан ойнайды. Әр командада 6 ойыншыдан 2 команда ойнайды, 2 командаға бөлініп, ұпай саны 25-ке дейін ойнайды. Волейболда өзі 6 зонаға бөлінеді. Волейбол ойыны жалпы допты ойынға қосудан басталады. Ойынға қосудың өзі жоғарыдан беру допты, жоғарыдан лақтырып береміз. Төменнен беру түрлері бар. Астынан береміз. Астынан берген кезде аяқты алдыға қоямыз, сол аяқты мысалға. Қолды алдыға, допты лақтырып береміз. Допты былай қолдан берілмейді, ол қате болып саналады. Допты лақтырып беріледі. Жоғарыдан да берілген кезде допты лақтырып беріледі былай. Былай қолдан ұрмайды, ол қателік болып саналады. Сондықтан қазір волейбол допты ойынға қосу техникасын көрсетеміз. Міне жалпы волейбол добын бергенде міне алдыңғы сызық басылмайды, басып беруге болмайды, ол қателік болып саналады есептелген кезде. Міне аяқтың тұратын жері, сол аяқ алдыда, алдыға кішкене еңкейеміз, иіліп. Допты береміз, қол түзу ұсталады, оң қол, беретін қол. Допты лақтырамыз, былай береміз. Енді допты жоғарыдан беру техникасы. Осымен сабағымыз аяқталды. Үй тапсырмасы: өтілген тақырып бойынша допты ойынға қосу тәсілдерін қайталаймыз. Жоғарыдан және төменнен беруді. Сау болыңыздар.